Сол кезде мен далаға шықпастан бұрын далада ойнап отырған достарыма бір көз жүгіртіп қарап жіберейін дедім. Достарым үстелдің үстінде ойын ойнап отыр екен. Қолдарында үлкейткіш әйнек бар. Соны ермек қылып ойнап отырған секілді. Сөйтіп мен достарымның далада екеніне көзімді жеткізіп, енді далаға шығайын деп жатқан едім. Біртүрлі көріністі байқап қалдым. Дәл жаңағы үстелдің қасында бір ер адам пайда болды. Ол жаңа ғана жоқ секілді еді. Ал достарым болса қайда кеткендері белгісіз. Олар әп-сәтте сол жерден кетіп үлгерген. Меніңше олар мына біртүрлі адамнан үрейленіп кеткен секілді. Бір байқағаным, ол орнынан мүлдем қозғалмады. Сөйтіп мен оның сыртынан қарап тұрған едім. Ол бірден маған қарады. Мойнын артына бірден бұрып, дәл маған қарады. Мен оған қарап тұрғанымды ол қалай біліп қойды? Мен шошып кетіп, оған қарамайын деп шештім. Кенеттен ол артынан толықтай бұрылып, тікелей маған қарады. Ол менен көзін алмайды, және ол маған қарай жақындап келе жатыр. Бірақ мен 4-ші қабатта емеспін бе? Ол маған ештеңе істей алмайды. Сондықтан оған қарап тұра бердім. Оның не істейтіні маған қатты қызық болды. Сөйтіп ол дәл менің тұрған жеріме келіп, менен тағы көзін алмай қарап тұрды да жай кетіп қалды. Ол қалайша менің сыртта қарап тұрғанымды біліп қойды. Оның артында тағы бір көзі бар ма? Сондықтан мен үрейлі жағдай туралы анама айтып бердім. Ал анам болса бұл туралы үрейленудің қажеті жоқ. Ол жай ғана ауытқуы бар адам болар деп бұл әңгімені жылы жауып тастады. Келесі күні мен далаға шығып, достарыммен бірге ойнап жүрдім. Кенеттен мен кешегі адамды тағы да көрдім. Ол дәл кешегідей артымен қарап тұр, және мен оған қараған сәтте, ол да маған тағы да қарады. Бұл жолы оның бет-әлпеті тым қорқынышты. Немесе оны жақыннан көргеннен кейін мүлдем басқаша сезім пайда болады. Бір қызығы, мен одан көзімді алған кезде ол да маған қарамай қояды. Солай ол артына қарап тұрды, және мен түсіндім. Мен жай ғана оған қарамауым қажет. Бірақ бұл туралы қатты қателескен екенмін. Ол кенеттен дәл менің қасымнан пайда болды. Оның бетіндегі терісі жұлынып кеткен секілді. Мен бірден сол жерден қашып кеттім. Мен оның жай ғана адам екеніне күдіктене бастадым. Менде бір сұрақ: ол кім? Сабақтан шыққанымызға 2 сағат болды. Осы жүргенімізде жетер. Кеттік, үйге қайтайық. Асықпашы, қазір кішкене күте тұр. Мынау алдымыздағы ескі ғимаратты көріп тұрсың ба? Сол ғимараттың ішіне кіріп, суретке түсіріп алу қажет. Білесің ғой менің ескі жерлерге қызығатынымды. Иә, білем ғой, бірақ мені неліктен бұл жерге алып келдің? Сен мені суретке түсіресің. Қайда кетіп қалдың? Мен ішіндемін, жүр кеттік, ішіне кір. Бұл ғимарат бұрын мектеп болған екен. Бірақ 5 жылдан кейін жабылып қалған. Не үшін? Және бұл ғимаратты неге бұзып тастамаған? Мектептегі оқушылардың басым көпшілігі әр апта сайын белгісіз жағдайда жоғалып кете беретін болған. Бірақ анау білмеймін не үшін бұзып тастамаған. Бірақ бұл ғимарат қорқынышты емес пе, иә? Мұна үлкен айнаны көрдің бе? Неткен үрейлі көрінеді десеңші. Қане мені осы айнамен суретке түсір. Мұна жиһазды қара, тым ескі көрінеді. Үйге кетейікші енді. Бұл жер тым қорқынышты. Тағы мен суретке түсіріп алшы, сосын кетеміз.
Болды, мынау соңғысы. Ай, қоймадың-ау сені де, жүр енді кеттік. Суреттердің бәрі сапалы болып түскен шығар, иә, бәрі керемет. Көрсетші қане. Үйге барған соң көрсетемін. Жоқ, дәл қазір көрсет маған. Міне бәрі тамаша түсірілген. Ал мынау не? Сенің артыңда Осы кезде мен әкеммен бірге орманға саяхатқа шығып кеткен едім. Сол кезде әкемнің жасы небәрі 60-та болған еді. Және ол кемінде тағы 20 жыл өмір сүруі мүмкін еді. Қазір менің жасым 55-те және саяхаттың соңы қайғылы болатынын білгенімде, мен оны ол жерге бармауға барынша көндіретін едім. Бірақ ол кезде бәрі шамадан тыс керемет болатын. Орманның таңғажайып табиғаты біздің көңіл күйімізді қатты көтеріп тастады. Бала, мына табиғатты көрдің бе? Бұл жай ғана ғажайып. Таудан бері қарай төменге түскен сәтте, әкем бір қызық көріністі көріп, қатты таң қалды. Таудың астында бір үңгір орналасқан екен, және осы үңгірдің кіретін тесігі доп секілді дөңгелек. Бұл тесікті адамдар ойып тұрып әдейі жасаған секілді. Біз ішіне үңіліп қарадық, және ештеңе көрінбейді екен. Сондықтан жарықтарымызды жағып, үңгірдің ішіне кіріп кеттік. Үңгірдің ішінде бұлай ештеңе жоқ секілді. Оның үстіне біздің жарықтарымыз үңгірді толықтай жарықтандыруға жетпейді. Және тек 5 минут жүріп, жарықтарымыз бірден сөніп қалды. Олардың қуаттары жылдам таусылды. Бірақ алдымыздан далаға шығатын тесікті бірден тауып алдық. Сондықтан біз сол шығатын жерге қарай жүре бердік. Әкем менен сәл артта қалып қойды. Ал мен болсам далаға шығып та кеткен едім. Енді әкемді күтіп отырмын. Және ол шығатын жерге келген сәтте, мен оның түрін көріп қатты шошып кеттім. Оның жасы енді 60-та емес, 80-де секілді. Оның бет-әлпеті тым қартайып кеткен. Әке, саған не болған өзі? Неге сенің түрің қатты қартайып кеткен? Өзім де білмеймін. Бірақ сен өзіңнің түріңе де қарасаңшы. Не? Менің түріме не болды? Балам, бұл жерде талқыласып тұрудың мәні жоқ. Бізге кету қажет. Сонымен қатар бұл үңгірдің сол жақ кіретін тесігі дөңгелек, ал шығатын жағы 4 бұрышты. Біз сондықтан келген жерімізге қайта барайын деп шештік. Мен алдында келе жатырмын, ал әкем артында. Мен сөйтіп келген жерімізден тағы бірінші болып шықтым, ал әкем болса, ол үлгере алмай қалды. Мен тек оның қозғалған қолын ғана көрдім. Оның қолы қатты әжімденіп кеткен. Сол кезде оның жасы шамамен 90-да секілді көрінді. Және дәл осы жағдай бар-жоғы бір апта бұрын орын алған еді. Бұл күз мезгілі, яғни қазан айы, және мен мектептен шыққан соң үйіме қайтып бара жатырмын. Бүгін 8 сабақ болған соң қатты шаршап қалдым. Анашым үйде бар ма екен? Үй ішіне кірген сәтте мені шақырған анамның даусы естілді. Асүйге барсам, анам тағам дайындап жатыр. Бірақ маған ол мүлдем назар аудармады. Және ол сыбырлап бірдеңелерді ішінен айтып жатқан секілді. Анашым, сенде бәрі дұрыс па? Сіз бірдеңе айтып жатқан секілдесіз, бірақ дым естілмейді.
Кенет менің ұялы телефоныма хабарлама келді. Сондықтан мен телефоныма қарай бет алдым. Анашым, мені шақырдыңыз ба? Анашым, қолыңа не болған? Мен бірден телефоныма жармасып, жарығымды жағайын деп жатсам, анашым маған бір хабарлама жіберіпті. Мен не істерімді білмеген күйде бір орында тұрып қалдым. Және көзімді ашсам, құбыжық анамның жоқ екенін байқадым. Мен бірден жарықты жақтым да әлгі құбыжық сымақты іздей бастадым. Бірақ оны еш жерден таппадым. Бірақ үстелдің үстінде кесенің ішінен бір дыбыстар шығып жатыр.